Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгінгі кешкі видео тауықтарымызға келіп тұр. Мана жолдан келгеннен кейін енді тауықтарымызға кірген жоқпыз. Міне қазір енді қамайын деп жатыр. Жұмыртқа туған екен, жұмыртқаларын жинап аламыз, Алла бұйыртса. Бүгін кешкі видео, ертең тағы да жақсы видеолар шығатын болады міндетті түрде. Каналға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Қазір мен сіздерге тауықтарды көрсететін боламын. Достар, қоратамыз біздер. Қонақтайтынға жатпайды тауықтар деген. Мінекей, осылай жатып алады. Жерде жатады чисто тауықтар. Міне. Мынаған тумайды. Екі жұмыртқа туған. Міне. Кеше екеу туды жұмыртқа. Сосын бір несе біреу далада туады, сыртқа туады бір тауық. Оны күндіз киіп жатқанда көрдім жатқан. Соны келіп қарасақ, мынандай жерге туып тастаған. Міне, көрдіңіздер ме? Өздері қазып кәдімгі үй жасап алған. Іші мына шөптер қалғаннан кейін осы жерге жинап тастаған болатынбыз. Бүгін сонда 3 жұмыртқа туып, жемдерін алып дайындап қойдық. Ертеңгі жемдердің барлығын дайындадық. Алла бұйыртса, ертең жемдердің барлығын беретін боламыз. Әзірге видео осы. Келесі видеода көріскенше сау болыңыздар.